Подсолнух, комфорт и уют в каждый дом. Жәмила сипагер, әл көшпедіңдер ме? Атай, бірнеше күннен кейін көшеміз. Көшкенде амандыққа көңіл бөліңдер қарағым. Көшпай салды болсын. Атай, айтқаныңыз келсін. Амандықпен жолығайық. Сау болыңыз. Сау болыңдар. Шыныңды айт, бар ма жоқ ба? Осы ғана ақтардыңдар ғой, басқа ештеңе жоқ. Тұрыңдар! Бол! Бол, тез! Киімдерің шешіндер! Тез, тез, тез! Тез шеш! Әуре болмай ақ қойыңдар, жоқ дедік қой! Қолдарыңды көтеріңдер! Әуре болмай ақ қойыңдар, жоқ дедік қой! Кеу басық, болды! Мұнан өртіңдер. Әтірет бастыға, мұнай әлді кейімізді өртіп жерсеніздер, үсіп өлмейміз бе? Мақталы шапандарын тозып бетті. Шаңылап береміз. Лев бастық, мұналардан жаққа барыңдар. Тезірек болыңдар. Бол, тез. Әтірет бастығы. Бол, әтірет бастығы. Бол, тез. Әтірет бастық, топаным ол көрінеді. Саты болу орнынан көз жаздырамыз деп, аз ғулық сайламаған екенсіңдер. Өкіметтің кебігі алтында сұртын саудалауға тиім салатын білесіңдер ғой. Саты болу бағасы да төмен емес. Аз байда үшін жандарыңнан безген, неден сорын едіңдер? Бұлай істеуге татыма? Әтірет бастыға! Бергеліңізші. Жүр. Бұлар атты қанжылық қылған екен. Бұлардың айласы да барған сайын асып барады екен. Дәл қазір алтын қазушылардың пайда бөлісетін мезгілі. Осы кезде араларында алауыздық толып қанды қақтығыс көп болады. Функт бастығы. А? Дереу борандының аузындағы тексеру функтіне барыңдар. Олардың адам саны мен бет алыстарын анықтайық. Мен қасым адам ертіп айылсайға барайын. Хабарласып тұрайық. Мақұл, солай болсын.
үлкен аға тығып идеген сүмеге қашып кетіпті. Шынша пекемнің алтынын түк қоймай ұрлап кетіпті. Қай жаққа кетті? Терістікке, айылы сай жаққа кетіпті. Ол құтылмайды. Қазанбас, сен адам бастап барып, алдың ора. Е! Табылды, мұнда екен. Ә, мұнаны қайтеміз. Осында тастап кетейік. Қоя бер! Тоқтандар! Сақшы келді, тез қашқай! Тоқтандар! Дұр, дұр! Дұр! Дейді ақын, мұнан Жәмиленің қасын апарда өзің артық сайды келді. Сол арада кезгейік. Мақұл! Садық, қуайық! Мақұл! Алым, мұнан сүйе батқан мүкіз. Ие. Жәмиле шипагер, мұнаның өмірде қауіп бар ма? Алаңдамаңдар, ештең етпейді. Жәмиле шипагер, жалғыз қалып тұз қой. Бәрі етекке күзеуге көшіп жаттыр. Тауда көп ешкім қалмады. Мен бірнеше күн тоса тұрып, сендердің тау тазалау отрядтеріңмен бірге көшемін. Әтірет бастығымызды тосып отырған шығарсыз. Жеңгей, мұна осында тұра тұрсын. Сәлден соң қайтып береміз, ә? Жүрек. Жолда бай болыңдар. Кеттік. Жолдарың болсын. Жәмилә! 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 Жәмилә, саға не болды? Жәмилә, есіңді жейші! Жәмилә! Жәңгей! Есіңді жейші! Жәңгей, не болды? Сөзсіз әлгі алтын қазып шыдан келді! Әтірет бастығы! Әтірет бастығы! Әтірет бастығы! Ол қайда кетті! Айт деймін! Айт деймін! Сабыр! Ай, қолға дегетті! Жеңгемізді шипақына апарайық! Маған бер! Жеңгемізді дереу шипақына апарайық! Қазір жауапкершілікті талқылап отыратын уақыт емес. Ол ішкі өлкеге қашып кеткен жоқ па? Ол жаққа кете қойған жоқ. Жайлауда жасырын алмайды. Жол аузының бәрінде біздің қарауылдарымыз бар. Ол айланып келіп алтын қазушылар табады. Қазір табыс бөлісетін кез. Табыстарын бөліскен соң алтын қазушылар ауылдарына қайтады. Ол сөзсіз олармен бірге қайтады. Әй, Лаулиу. Ау. Биылғы тау тазалау жұмысын ертерек бастасаңдар қайтеді. Хоп. Онда мен бар дайындалайын.
Жәмиләнің жағдай анау, бұл жолы сен қатынаспай қой. Мекеме бастығы, ол сұмырайды өз қолымен ұстасам деймін. Әтірет бастығы, бармай қойыңыз. Ол сұмырайды әптен тайыңыз. Қашып құтылмайды. Жерді қойыңыз. Қарапын қой. Мен барайын. Болды, болды. Бармай қойыңыз. Біз барайық. Жа, болды, болды. Онда осылай болсын. Мен хоп, хоп. Қайтып дәтің барды. Атаман, олай емес. Мен ағасын жүргенде тау тазалаушылар ұстап алды. Жанымды шүпірекке түйіп жүріп қашып шықтым. Кебек алтын қайда? Бәрі тәркіленді. Қай! Алтын қайда шығар? Кімді алдамақсың? Кімді алдамақсың? Ломо, мынаны апар басып тастаңдар. Ақыл, жүр, жүр, бас аяғында. Басында. Алтынды қайда жасырдың? Тереген жүрем жұтқан десек. Хай жүрем айын. Ломо, мына сүмелекті түсіріңдер. Мақұл, қолын басатындар. Аспаққа сып қинады дейдін шығарсың. Жаныңды аман алып қалдым. Сен сүмелек жүрегі жұтқан екенсің. Алтын жұтып алғанды қарамаймысың. Аяушылық қылмаған болсам жарсағы төтпей, жанынан жұда болар едің. Мынау бап тұрған жауыздың өз екен, аямай соғай! Сендерге не жетті? Жөн жосықты білесіңдер ме? Шулдамыңдар! Алтын атай, сіз жағайсек болады. Хажей, өзің айтшы. Алтын атай, атаман, жанымды қия көріңіздер. Үйімді 70-ке келген шешем бар еді. Бұл сүмелекті байлап тастаңдар. Түррей! Қынан лақтап отырып байлап бастай. Жанымды қия көріңіздер. Алтымен айналысқандар адалдығына сүйенеді. Тез қақты алтын қазушылардың барлығы мұны түсінеді. Алтын қазушыларда жеке табысқа жеткендер жоқ. Көп болып селбеспей болмайды. Алтындығым қырып, тапсырмай жасырғандар. Байырғы жосын бойынша 5 атпен кергеге салынып боршаланады. Ахуал мен осы. Бәріңде жақсы ойланыңдар. Басқа айтарым жоқ.
мен алтын қазушылардың атаман етіп, осы көпшілік сайлаған. Алтын жинау аяқтаған соң, ештеңе демеспін. Бірақ мен тағы бірау сөз айтып қоймақшымын. Сөзімді жөн санасаңдар, құптаңдар. Жөн санамасаңдар, ақымақтың оттаған деп, білсеңдер болды. Мен мынаған тағы бір жол кеңшілігі етулеріңді сұраймын. Неге дейсіңдер қой? Ол қайырым декен. Алтынды кәрі шешесі үшін ұрлапты. Бәрімізде ауыр азап арқалап, ауылымызды тастап қаңғырып жүргеніміздің де себебі міне осы. Менің алтын қазушылардың атаманы болымның да соңғы күн екен. Бұл үшін тағы бір бәде берейін. Бұл жексұрын мұнан кейін алтын тауға аттапас ұшып болмасын. Байлам осы. Бұған қосыласындар ма жоқ па? Бұған не дейміз енді? Сөздіру мені шешім таппайды ғой. Әй, бір деме дейсіз? Мен не деймін? Атама не десе соған мақымын. Басқа сөзім жоқ. Болды, болды. Көп сөз қойыңдар. Ломау, ананы босат. Мақым. Ата, келсе ішіп алыңыз. Я, міне келдім. Әй, жігіттер, шайға келіңдер. Я, я, я. Шөлдедіңдер ғой, шайсыңдар. Күн райы бұзылды ғой, жаңбыр жаумаға етеді. Етірек көш көттек жақты. Қане, шайшек. Ай, пай, пай. Ана жаққа қараңдар. Ата, не болды? Мынау, жақсылықтың жан емес. Апат қой мынау. Қарлы боран бар сияқты. Тезірек буынып түйіп, етекке түсіп кетейік. Әке, бұл алтын тау ата мекеніміз. Талай қарлы боранды бастан кештік қой. Күрелініп кетудің қажеті жоқ. Қарауыз қаптап күндің көзін көлегейлесі жұт болады деуші еді. Дегенмен оның бетін арғысын. Бала кезімде бір көргенмін. Көй, әтірет бастығы ма? Тау тазалау әтірет қашан жолға шығады? Ойланып көріп, бұл әреткі қимылға қатын осыға бекідім. Жәмилан жақсылап орналастырып қойдым. Ауырай мекемесінің мәлімдеуінше, бұл үреткі қарлы боран суға қыстың белгісі дейді. Екі күннен кейін қалың қар жауып боран соғады екен. Тоқтықта қал 8 сағат болды. Не үшін қалпына келтірілмейді? Электр тараулар күш салып жатыр. Тез арада топпен қамдаумен хабар байланыс торабын қалпына келтірсін. Бұл екеуі болмаса, апаттан құтқару дегеніміз бос сөз. Мақұл. Мекеме бастығы. Ау. 217-ші мемлекет тас жолында қатынас қалпына келді ме? 3 сағаттың алдында қатынас негізінен қалпына келді. Бірақ таулы район мен жайлауға баратын жол әлі ашылмады. Әуелі тауға атшанада бара алмай қалды.
сәті түсті, орады келді. Хей! Есті қар басып алыпты! Тез елі башыңдар! Әміне келдік! Тез болдар, есті башыңдар! Ә, луаға, абыр жымаңыз, қазір боламыз! Болында тез! Сәті түсті, орады келді, табылды. Алтын табылатын болды. О, жаратқан ием! О, жаратқан ием! Жаратқан ием! Анақ сақылды естеп жатыр. О, жаратқан медет бере көр, алтынан маған бала бер. Алтынды жерді қар басқан, қар жауғанда ақша жастан. Балам, қалың қарда қазына бар екен, бір жақсылық болатыны нақ. Сіз ше? Бұл сөз тек айтылмайды. 20 жылдері мұны көргендер бар. Аман ешк, қар астында қалып өліпті. Бір тиінде дәметпей ақ, алтын қазушылардың жолын ашып берейін. Менің күткенімді осы күн болатын. Бұрынғылар, кесек алтын көрсе 300 жасқа келеді дейді екен. Көріп сипаса болды, кейінгілерді байып бардан болып өтеді дейді. Бұл рас па? Тауып алып жасақ барлығымыздың бағымыздың жанғаны. Юасы, бұл сөз тек айтылмаған. Тау тазылау әтіреді. Қайрат. Лейда. Ай, құрық қалғы сарқыштың мүні шықпайды ғой. Күн суыса бұдан істен қалады. Мекемі басты кешігіні тауды ертерек тазалайық деп еді, мұна қарлы боранды өзіміз аттап басалмай қалдық. Әй, неше жапа шек, тау тазылап үйге қайтқанда жол тосып қамалып барсақ, қызық сонда болады ғой, сенді қайтеміз. Сені қатындар сияқты жылап сықтап отырады екенсің. Жоғарымызды дала тастақ мәт дейсің бе? Оның үстінен асайда 100-ден астам алтын қазушылар бар. Оларда біз сияқты қатерде қалды ғой. Фон кетпастыға. Мана екі атпен ертерек азық түлігімізді жеткіз барайық. Шатыр осында қала тұрсын. Аяз қысып кетсе қатерде қаламыз ғой. Бұл жер бізге тұрақ болмайды. Ертерек қимылдағанымыз жақсы. Алда жалда мен алтын қазушылар таудан шықпай, қысанға қарай тартса қайтеміз. А? Ей, жауап қайтар! Тексеру фон кейті! Біз тау тазалаушылармыз! Жауап қайтар! Ой, тексеру фон түсті ма? Біз тау тазалаушылармыз! Жауап қайтар! Ой, тыңдай алмадым, қайта айтшы, естілмеді. Ой, тау тазалаушыларымыз. Ешқандай сигнал жоқ, отырады. Жағдай қалай? Әтірет бастығы, телефон сым үзіліпті, ұялы телефонның антеннасы тартпады, хабарсыз қалдық, енді қайтеміз. Мына шарқыштан естілеріміз. Хабарласпағандарыңа қанша уақыт болды? 6 сағаттан асты. Лейда, хат жазып жібер. Тексеру фон кетіндегілер хабар жұмасын, дереу барамыз. Хоп! Қазір аймақты қарапатынан құтқару қолбасшылық орнының шұғыл ұқтыруын хабарлаймыз. Кеше сағат 19-дан бастап бұрқасын датқан бұл қарлы боран тұтас алтында орайын шарпыды. Ішінара жел өттерде ауа температурасын өлден төмен 45-80 градусқа түсті. Межемен келесі 2-3 тәулікте ұдайы қарлы боран соғып тарихта болмаған боран шашын болатын сияқты. Қазір тау жолдарын қар басып қалды. Алтынтау аймақтық үкімет пен армия қатынас бара алмайтын мал шаруашылығы райондар мен ауыл қалашықтарына апаттан құтқару көмек беру пункттерін құрды. Үкімет малшыларын дереу құтқару пункетінің аттанысқа келтіріп, апаттан құтқаруға сәйкесуін талап етеді. Сонымен бірге жетуге дәрменсіз қалған малшылардың түрлі құтқару шаралары арқылы апатқа қарсы аттанып, өздерін құтқарып, өмірден күдер үзбеуін дейді. Үкімет пен армия тез арада бар күшті жұмылдырып құтқаруға кіріседі. Ой, сәлеметсіз бе? Құтқару пункетінің дайындығы. Кешіріңіз, кім дейсіздер? Алтында орман сақшы басқармасынан біз Монғол басшыға шұғыл жағдайда мәлімет бермекшіміз. Қар өте қалды. Олар кірсін. Фаңжуши, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мына кісі тау басқару бәсіретінің бастығы Қайрат. Алтыншылар шатақ шықты өзен жақтан, жүгіріңдер,
тоқтамайды, алтын бала тосып жатқан. Түгенбейді, декер босқа сенегі өмен, декер босқа. Алтын бала қайып болса, қадыры жоқ, өлген иттен. Ең тоңған соға негізделгенде, бұлай мақсақ алтын қазушылар негізінен осы екі өзен арнасына шоғырланған. Олар Гансу және Ниңша тобы болып, жалпы 200-ге тартады. Тауды қарғым таудан бұрын кең көлемді тауды тазалмақшымыз. Бірақ ауырайын мұндай боларын ойламаған екенсіз. Мұнша көп адам тауда қамалып жатыр. Мына суық күнде олар сөзсіз ауыр жағдайда қалды. Тау ішінің бораны ұйтқып соғады. Қазір іші суыта қойған жоқ. Қазір біздің алаңда отырғанымыз алтын қазушылар. Олар етекке қарай шегінбейді. Бірігіп алады да борандыға қарай тартады. Олар жалаусы барса келместің өзі емес пе? Дұрыс. Солай. Алтын қазушылардың бәрі 40-50 қарылтауда жатпайды. Қар жауғанда онда барсаң кесек алтын тауып аласың дейтін аңызды біледі. Алтын қазушылардың бәрі бұл сөзге шек келтірмейді. Олардың осы ажал аңғарына бару мүмкіншілігі өте күшті. Осы сайдан бұрын кесек алтынды тастар табылған екен. Табиғи қалыптасқан бағы жетті сасыл деп қаралыпты. Мөлшерлеуімше олар осы қатерге тәуекел дейді. Егер олар кіруге тәуекелді кетіп жатса, олар тосудың қандай амалы бар? Борандының аузындағы тексеру пункті ажал аңғарына баратын бірден бір өткел. Бірақ онда тек 5 адам бар. Жабдықтар өте нашар. Тексеру пунктінің сымсыз радиосы әбден тозғандықтан олармен байланысымыз үзіліп қалды. Адам өмірі бәрінен де маңызды. Уан комиссар, шарлаушылардың қарлы өңірден мінетін мотоциклін олар пайдалана тұрса бола ма? Болады. Бері орналастырайын. Әскери сымсыз радиодан екеу керек. Қайрат бізді қозғалмасын депті. Алтыншылардың ажал аңғарына баратын мөлшерлесе керек. Мынау көпшілік топтаған жылу. Өт алу өт алмау өздеріңде қалды. Бұл жылу оқысқа жолыққандарға беріледі. Олардың көз жаздырып кетсек әділетсіздеу болар ма екен? Әй, сен нені білесің? Алтын ата айтқан, ол жерге барғандардың бәрі тірі оралмайды. Егер мол алтынды таба алмасақ, жауабын кім береді? Менше қалың қар жауды, кесек алтын табылады. Тәңірі бұл орайды берген екен, айырылып қалмауымыз керек. Мағу дұрыс айтады. Бағымыз жанып, мол алтын қазып алсақ, тартқан жапамыз сонымен ақырласпай ма? Қанекең бер. Бүгін арақорына су ішейік. Мол алтын қазып алсақ, маутай арағын сандығымен ішетін боламыз. Қане, ішейік. Әй, хипи, саған айтып қояйын. Егер мол алтын қазып алатын болсақ, саған үлес бермейміз. Қане, келіңдер. Қане, көтерейік. Көтерейік. Алтын қазушылар құтырған екен. Жаужан, тез бол. Жаужан, бол тез. Алым, қақпаны жақ. Болыңдар тез. Тез. Қақпаны көлікпен тосып тастайық. Болыңдар тез. Oh!
шақырып атырған сіздердер! Шыға келді. Тау тазылып өтіреді ғой деймін. Солар екен. Сайлаған атамандарын бер шықсын. Атаман? Атаман? Көпшілік құлақ салыңдар. Қарашат қалда алтының бар екенін мен де білмейді екен. Бірақ бүгін онда барсаңдар, сендерді ажал күтіп тұр. Мен сендермен араласқалы көп жыл болды. Туысқандардың амалсыздан мекендерін тастап мұнда келіп алтын қазып жүргенін білемін. Қар апатынан құтқару қолбасшылық штабы етекке түскен алтыншылардың кемек алтындарын мүсәдіралап алмауды, күшпен сатып алмауды белгіледі. Осының барлығы көпшіліктің жандарына жұда болмау үшін бірнеше күннен кейін мұнда қалың қар апаты болады. Ойбай, атамандар қашып кетті. Олардың да бізді алдап не қылмақшы? Бармай, қайтайық, жүріңдер. Сонда біз кетіп қайтамыз. Жарайды, маған сенгендеріңізге рахмет. Дереу тексеру пунктіне барып, құтқарушылар тосыңдар. Ерлер сыртқа шығып тамақ құйдырыңдар. Әйелдер үйге кіріп жынып алсын. Асықпандар, бір адамға бір ожау. Асықпандар, қане кезекпен келіңдер. Құтқарушылар келсе шарт жағдайымыз жақсырады. Ренжімеңдер, асықпай, бір адамға бір ожау, ә? Садық. Болды енді. Қараш. Кешір. Шаужан, бармын. Сен бар сымсы радиомен қолбасшылық штабына мына жағдайда мәлімет бер. Мақұл. Тез бол. Бастық. Әлі сұмпайлар жоқ екен. Кетіп қалды. Оған деспесе, ажалаңғарына кеткен екен. Өздері тапқан пәле. Ештің еттейін, ез алғым мақты. Атай, құтқарылған қарттар мен балалар тексермесек болмайды. Әйтпегенде алаңсыз бола алмаймыз. Рахмет сіздерге балалар. Оқасы жоқ, жолыңыз болсын. Тағы бір өң келіңдер. Жүзге жуық атшана дайындап, мал шаруашылық үйіне жіберетін болдық. Басқа қандай айтарыңыз бар? Қауіпсіздікке көңіл бөлдіңдер. Мақұл. Фан Шуджи, әрбір құтқару түйіндерінің апат жөніндегі бастапқы санақ мәліметтері шықты. Қазіргі дейін ірі қара ұсақ мал болып, жиыны 72 мың бас мал өліпті. Тағы да өліп жатыр екен. Адамнан шығын бар ма екен? Құтқару түйіндері дер кезінде құрылғандықтан геология отрядының түсінген 4 қызметкерінен тыс еш шығын болмапты. Оң комиссар. Ау. Әскери көліктерді іске қосып, жем шөптің молынан жеткізіп, тек адам құтқарумен шектелмей 4 түлік малды да құтқарсақ қайтеді. Болады, мәселе жоқ. Фан Шуджи, мына заттар мен шаналар түгел борандының аузындағы тексеру пунктіне жеткізіледі.
Боранның жолы қиын ғой. Жолға өте қанығаран болмаса болмайды. Бұл жағынан алаңсыз болыңыз. Ауылдағы атмал азаматтарды түгел аттанысқа келтірдік. Дайындықтарың мықты болсын. 200-ге жуық адам бар екен. Қолбасшылық штаб бөлімшесі жөнінде шайсыз мәлімет әкелулерін қаламайды. Мақұл. Әй, ауылнай. Мені жіберіңіз. Сіз бе? Иә. Болмайды, болмайды. Жасыңыз егделіп қалған екен. Бұл адам құтқару сапары ғой. Сол адам құтқаратындарыңды біліп тұрмын. Борандының жолы күдір. Үнемі көшкін түсетін жер. Бұл жолға мен қарықпын. Сондықтан да мен баруым керек. Ахматай, рахмет сізге. Сіздің отбасыңызда апатқа ұшырады дейді ғой. Біздің үйден де бір неше мал шығынға ұшырады. Бірақ бұған үкімет қол қусырып қарап тұрмайды. Бұған алаңдамаймын. Қамалып жатқан адамдарды құтқару үшін мен бармасам болмайды. Әй, балам, әй! Оу! Жүр! Мақұл! Ал жолыққан жаман болыңдар! Оларды санадым. Жалпадан бір жер екен. Ажал аңғарына қашып кеткендер 12 адам. Оларды тауып әкелейік. Біз оларды аманесен алып қайта алмайтын сияқтымыз. Бірақ қолбасшылық штабы алтын қалыспар түгел қайтарып әкеліңдер деп тапсырды емес пе? Солай. Біз негізінен меңгердік. Құтқару әтіреті келсе, олар аманесен қайтатын болады. Әтірет бастыға. Байқаймын. Өзің алдап тұрған сияқтысың. Лю бастық. Жәмілен сойылға жыққан бұзақы досылардың арасында жеңгеміздің денсаулығының жағдайы әлі белгісіз. Мүгедек болып жатып қалуы мүмкін. Сонда оларды неге құтқарамыз? Лида, мұны айтып қайтесің? Әсіреп бастығы, қолбасшылық штаб іздейді. Мен Қайратпын. Айта беріңіз. Жағдайларынан хабарлы болдық. Құтқару әтіреті 15 сағатта жетіп барады. Тау ішіне кіріп кеткен алтын қазушыларды дереу қайтарып беріңдер. Фан қолбасшы. Бұл қиын болып тұр. Мейлі қандай қиыншылық болса да. Мүмкіншіліктің барынша күшімізді сарқа жұмсап, жан біткенді қалдырмай құтқаруымыз керек. Бұл біздің борышымыз. Осы міндеттің үдесінен тек сен қарай шығаласың. Жарайды. Нендей іс болса да, менімен тіке байланысасың. Мақұл. Бастық. Біз ажал аңғарымен жүріп көргеніміз жоқ. Өте қатерлі. Осы алтындау дер жеткен. Жүрек сүнетін дәнің жоқ. Лида, Садық, дайындалайық. Дереу жолға шығамыз. Хоп! Әдірет бастық. Адамды көбірек ертіп алайық. Адамдарымыздың аз екені рас. Бұл атын қазушыларға жіпті ауы қиын. Барынша қырағы болайық. Әдірет бастығы. Мотоциклімізді майғалмапты. Енді қайтеміз. Бұл жолда жаяу жүруден басқа амал жоқ. Қалмай, ілесіп отырыңдар. Әдірет бастыға, мұналар өз жынданған ба? Алғы қыраттап қашыпты ғой. Албатып үйтпейді. Меші араларында алтын тауға қанық біреу бар. Әй, жігіттер! Алмай ілесе жүріңдер! Атай, жол бойы шашын. Сушын. Ауа райына бірдеңе де оқиын. Уақытты мұқтыстап, тезден жолға шығайық. Дұрыс айтады. Ауа райына бірдеңе де оқиын. Уақытты мұқтыстап, ертерек жолға шығайық. Мақұл, орнына сырып жатын. Аспаңыздар. Алып, тезірек бар. Уақытты мұқтыстасын. Мақұл. Әй, жігітім. Адамдардың бәрі осында ма? Осында. Айтпақшы, 13 адам орман аралап қашып кетті. Қайрат адам ертіп соларды қуып кетті. Қайда кетті? Ажал аңғарына. Не дейді?
Ажалан қарына кетті дейсің бе? Міне мынау аңыздарда айтылатын кесек алтын табылған жер. Аңыздарда бұларан алтынса деседі. Материалдан оқыдым. Мингоның 28-ші жылы, яғни 1939 жылдың күзінде 300-ден астам алтыншы осы араға кірген екен. Қар көшкіні түсіп, біреуі де аман қалмапты. Келесі жылы көктемде музейлер сатып, жылғадағы барлық жандарға оба тарап, қылаяғы қасқыргеш қасқырда аман қалмапты. Осыдан бастап жергілікті халық бұл сайды ажалан қаратасыпты. Осы тауды қыраттап, ар қарай кетті. Ойпырай бөрі соқпақ қой, оған кіргендер тірі оралмайды. Бөрі соқпағы дейсі бе? Ие, бөрінің соқпағы қасқырдың жортасын жол. Алтын таудың қарлы шыңдарынан жортқанда қасқырлар адамдан да айлалы келеді. Тауда қар көшкіні толасы түсіп тұрады. Бірақ қасқыр қар көшкіні оңай түсетін жерлер мен тау әңгектер бар жерлерден өткенде төтенше сақ болады. Бұл жолдың сырын ұқпайтын адам оңай оқыс болады. 20 жылдың алдында осы жерде 20 алтын қазушы жанынан жұда болған болатын. Біз Екатсана мен Дереусайға баруымыз керек. Әйтпегенде олардың сүйегі далада қалады. Мақұл, дереу орналасайын. Тартқан жапамызды айтшы. Біздің бұл кәсіп дейтіндер жапаға жарылған. Жападан қорқып тұрған жоқ. Мәселе сол, алтын қазушылар шеттерінен қара жүрек таспауыр екен. Алтын үшін жанын тігеді. Болды, болды. Мә, мұнан ал бала. Тыңдаңдар. Былтыр бала шағынмен бірге Үрімжіге барып келейін деп аэроплан мен ұшамыз дегенде Жәмила бір науқас операция жасайтын болды. Аэропланнан қалып қойдық. Мен оған қатты кейідім. Сонда ол маған ырыққа шығып тамашалайтын орай табылады. Бірақ шипагерге науқасты ажалдан арашалау орай табылмайды деді. Біз қоғам амандығын қорғаушыларды солаймыз. Ол жақта 12 жан еш жатыр. Жүрейік, оларды құтқаруымыз керек. Болыңдар. Болмады. Боран тұп қатты екен. Бізді жасырып кетіпті. Қозғалмаңдар. Мен Қайратпын, мен Қайратпын. Қай жерге бардыңдар? Ажал аңғарының аузына таяп қалдық. Құтқару отряды Ажал аңғарының аузынан сендермен жолығады. Сымсыз радионың байланыс тоқтына 28-37, қайта бір айтайын 28-37. Ұқтым, біз олармен дереу байланыс жасаймыз. Абайлаңыз, әсіріп тұрсыңдар! Болмалаңдар! Болмады, аяғымды қозғалталар емеспен. Садық, амансың ба? Өзім аманмын, рәсия бұзылған екен. Жағдайын қалай? Аяғымды қозғалталар емеспен. Ақыр, абайда.
Бұл ажал аңғарына баратын бірден бір жол. Садық, Лиді екен осында құтқару әтіретін тұрсыздар. Мен уақыт тұтып оларды қуып жетейін. Бастық, Садық екеніңіз барыңыз. Жалғыз барсаңыз қатерлі. Болмайды. Бұл жерді қасқыр тобымен жүреді. Сені жалғыз тастап кетуге болмайды. Әтірет бастығы, болмаса құтқару әтіреті келген соң бірақ көрмейміз бе? Ажал аңғарының жолы қатерлі. Барынша ертерек барып, оларды қайтарып келсек қатерде сол шалғаз болады. Жалғыз барыңызға болмайды. Құтқару әтіретін күтейік. Бұл деген бұйрық. Таласыңдар. Ван Шужи. Қайраттармен байланысымыздың үзіліп қалғанына 3 сағаттан асты. Оның үстіне жаңа ауа райының мәліметінде күшті суық ағыс районымызға ықпал жасайды екен. Ертең сағат 16-дан бұрын шықпайтын болса, ажал аңғарының температурасы 50 неше градусқа түседі делінді. Уақыты келгенде тәрифенде қалмас па екен. Қараңдаршы, алтынды қар баспапты, алтынды қар баспапты, көріңдер және. Бұл өз қандай жер, аялда жоқ, жерде соқпапты. Қар тұрмайтын, алтын жүлге деген осы. Ауыздарды айтылғанның бәрі рас болғаны ма? Көк аспан! Қане келіңдер, жүгініңдер, жүгініңдер! Көк аспан, көкеміз, қара жер әкеміз! Алтын әкеміз! Күміс шешеміз, не болса да бірге көреміз! Қане, қазайық! Қазайық! Мағамат, емес. Садық, өзің кейіп ал. Мен ештең етпеймін. Әрекеттесем жылынық қаламын. Ой-бой, мен ештең етпеймін. Сенің өңің бозап кетіпті. Бол, өзің кейіп ал. Бұл не дегенің? Жап жақсымын ғой. Мен барып, отын алып келейін. Қазір келем.